жамбыл облысында жүк вагондары рельстен шығып кетті салдарынан бес бағыттағы жолаушы пойызы өз уақытынан кешікті апат отыз шілде күні сағат нөл сегіз нөл бестер шамасында мойынты шығанақ учаскесінде қашқан теңіз жастар бағытында болған бес бірдей жолаушы пойызы жолдың қалыпқа келтіруін күтіп жолаушыларды әбігерге салды олардың айтуынша пойыз вагондарының шығып кету салдарынан жойғанға дейін шамамен бес сағат күтуге тура келген алдын ала болжам бойын бойынша 28 сегіз вагонның бүйірлік рамасының үзілуі болған шу және сарышағанақ станцияларың қалпына келтіру пойыздары бригадалары апат болған аумақта жұмыс істеуде қазіргі таңда қазақстан темір жолы бұл істі тергеу үшін арнайы комиссия құрды